Ақтөбенің іргесінде 6 жыл бұрын бой көтерген Думан ауылында сапалы жол мен таза су жоқ. Жұрт электр жарығына да жармай отыр. Жергілікті билік мәселенің назарда екенін алға тартты. Әнуарбек Мырзатайұлы жалғастырсын. Думан ауылындағы алғашқы үйлер 2017 жылы пайда болған. Бүгінде 100 шақты баспана, мыңға жуық адам бар. Қазір тұрғындар көктемгі су тасқынының салдарын бастан кешуде. Қырдан келген топан су шеттегі үйлерге кіріп бүлдірген. Ал ауылда аяқ алып жүретін жол жоқ. Айнала қалың батпаққа айналғандықтан мектеп жасындағы балаларды оқуға баруы қиындапты. Су ар жақтан келеді ғой, основной судың бәрі. Менің үйім жиекте, сосын тағы көршілерімнің де үйі жиекте. Бәрінің үйі суға кетті бұл. Фундаментке дейін көтерілді. Мына жолдың кесірінен автобус ішке кірмейді. 40-шы маршрут. Ауылда жайлы тұру үшін тұрғындар бірнеше мәселенің шешілуін сұрап отыр. Ең алдымен былтыр 2-3 көшеге ғана қиыршық тас төселіп тоқтап қалған қарқынды жұмыстың жалғасуын тілейді. Ал ауылға кіретін орталық жолдың тақтайда тегіс болуын талап етіп отыр. Себебі қоғамдық көлік те, оқушылар автобусы да басқа бағытпен қатынай алмайды. Су мәселесі, жаңғыз колонка, ода сынып қалады әйтеуір. Онда болады әйтеуір. Свет бар, светтің трансформатор, екі ақ трансформатор тұр екі жақта. Болды. Айтып келе жатқанымызға 3 жылдан асып кетті уже. Мына жердің берілгелі әйтеуір осы ауылға тұрып жатырмыз. Мына келеді әкімден, неден адамдары. Әбішені береді кетеді. Ауылға ортақ мәселелерді тиісті мекемелерге талай жеткізген тұрғындар кезекті рет жиналды. Олардың мұң мұқтажын тыңдауға әкімдік өкілдері келді. Нәтижесінде жол мен жарыққа қатысты шара қолға алынатын болды. Ал ауыз су қоры бұл маңда жоқ болғандықтан ондаған шақырым қашықтықтағы құндақтақыр кен орнынан тарту көзделіп отыр. Жоба ұзақ мерзімді болғандықтан әзірге ауылға тағы бір құдық қазып бермек. Қазіргі кезде биылғы жылға конкурстық рәсімдеу қайта жүретін болады жолға байланысты. Ал енді жаңа тұрғындармен сөйлесіп келісілді, шебін төсеу мәселесін біздер кезең-кезеңмен жүргізетін боламыз. Трансформатор мәселесі бұл жерде негізі екі трансформатор жұмыс істеп тұр, қосымша 4 трансформатор қоюымыз керек. Тұрғындар ауылға қатысты проблеманың биыл шешілеріне үмітті. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.